Бисмиллахиррахманиррахим. Бүкіл әлем ақ пен қарадан тұрады да негізі. Мына негізі жарық дейді. Жарықтан пайда болды ғой нұр. Сол нұрды Алла Тағала енді сол нұрды жарыққа айналдырды. Сол жарыққа киім берді. Киім берді деген енді киім бейнеленді. Біз енді ол бізде адам баласы деген өмірге келген жарығым, шырағым дейді ғой. Мысалы қыз шырақ. Ол да жарығым дейді мінекей. Ол жарық сол баста жарық негізінен біз пайда болдық та соған бейнелендік осындай адам. Бірақ енді қазір бізде ақ та бар, қара да бар. Біздің төменгі жағымыз қара. Қара яғни ол қара жаратылыс мына не дейді ғой, қара шұңқырлар, черный дыра дейді ғой, бәрін жұта береді. Оның ішінде сол жарықтың бәрі бар. Қараның ішінде де 8 түрлі жарық бар. Сол сияқты мына ақтың өзінде де 8 түр бар. Осы ақ пен қараның арпалысынан бүкіл әлем осы қозғалыста тұр. Барлық негізгі мына жарықтың бір-бірімен араласуынан. Су да жарықтан пайда болған, барлығы да жарықтан пайда болған, бірақ оны тек қана жарықтан емес, оған қарамаған қарсылығы түнек. Яғни Алла Тағала өзінің, Алла өзінің нұрын паш етуге сол қара түнектің ішіне енді. Түнектің ішінде пайда болды. Түнек болмаса жарық болмайды. Сондықтан енді не дейді? Осының бәрін біздің енді түсінігіміз қазір енді күнделікті осы мынау материалдық дүниеден аспай қалғанда барлық нәрсенің өзінде сол жарықтың ішіне енді нені салған? Үнді салған, сөз салған. Яғни сөзбенен әр нәрсенің өзінде Алла Тағала бір нәрсені қаласа бол деп айтады дейді сөз мінекей. Яғни үн арқылы ол сол нәрсе жарық мына қараңғылық екеуі араласып бейнеленеді мінекей. Бейнеленеді, өзінің белгісін алады, бейнесінен. Енді қай нәрсені алсаң оның ішінде өзінің үні бар міндетті түрде. Үні бар деген сөз сөзі бар. Осылай енді жаратылысты талқылай берсек кетеді, барлық нәрсе сөзден жаратылған дейді да, сол енді сөз арқылы басқарылады. Енді Алла бізді Алла немен басқарылады? Сол өзінің періштелер үні Алланың. Адамзатқа осы бүкіл періштелер сәжде қыл деген, яғни бүкіл періштелер адамзатқа қызмет қылады. Ол құны, оның негізі жарық және үн мінекей. Енді ол онда болғаннан кейін онда иіс болады, басқа болады, сол кете береді сипаттары. Яғни адамда 41 періште адамға қызмет жасайды. Бізде 41 түрлі үн бар өзімізде. Неге? Енді соған қарама қарсы енді қарсылық жаратып қойған қара. Яғни 41 түрлі тағы оған қарсылығы бар неге? Сөйт-сөйт кете береді да мінекей. Осында-осында кете береді да соның барлығын Алла Тағала соның бәрін немен беткен? Осының бәрін енді ойды Шәкәрім атамыз айтқан ой да адам біз жарата алмаймыз. Ой деген Алланың үнсіз тілі ғой. Соның ана Алланың мынау ғайбат күші бар. Ол да оймен басқарылады. Соның жарықтық Алланың өзінің сипаты бар. Яғни Алланың көзі сөзбен бейнеленген бүкіл жаратылыстағы сөзбенен көркем сөзбен бейнеленген жаратылыстың бәрін Алланың өзі деп атады да. Ол көркем. Енді адамдың енді қарап отсаң, адамның жанын баста осындай көркем қыл Мұхаммед бұл махаббат қылып жаратты, сүйіспеншілік қылып. Адам жан солай жаратты. Адам атаны пайда болды. Адам ата сол жаратылғаннан, адамды жаратқаннан кейін, сонан кейін бар оған жан салды. Жан салғанда не болды? Жан салғанда Алла Тағала дейді, мен адамға дейді, сөзді үйреттім дейді. Сөз не? Сөзді жанмен бірге берді. Сөз ғой мінекей. Жан енді сонда жанда өзі ақыл бар. Ақылсыз жан болмайды, жансыз ақыл болмайды мінекей. Мы қазір біз айтамыз ғой кейде өлеңдер тыңдағанда анау ой жанды өлең дейміз ғой. Онда біз ақылын тапса ол жанды болады да. Ал егер онда ақыл болмайтын болса, не болса, онда жансыз болады. Осылай жанды жансыз болып бөлінеді де, енді қарада жан болмайды. Міне осылай түсіндірген дұрыс. Қара нәрседе жан болмайды. Яғни жан. Енді адамның қарасында жан әлсіз болады. Яғни енді ғайба адам не жын деген сүресінде ұмытма, жын деген Алланың ғайбат күші, тәңірлік сипаты ғой. Жын арқылы ол жын не ол? Ажал, өлім. Яғни ол черный дыра. Енді адам ажалды жіберген кезде ол мына біздегі жанды бүкіл жарықты өзін жұтып алады да. Біз өлеміз мінекей. Ол ана өзінің тартылыс күші сондай. Бүкіл жарықты жұтып алады. Өзінің. Сөйтеді де сонан барып сол жарықтан енді дозаққа барады да қайттан бөлінеді жан. Іштегі біздің жарығымыз сол дозақтан өтеді. Сондықтан бұның бәрін енді қазір осы адам жаратылысын білмейді да жан ақ түсті.
Енді ақ түсті де, онда ақ түсті болғаннан кейін, онда енді он жамандық болмайды. Ол Алла Тағаланың өзінің сипаты ғой жан деген. Жанды біз енді ешқашанда біз жарата алмаймыз. Жанды біз бірақ не істейміз? Жан ол бар, біз бардан бар шығарамыз. Алла жоқтан бар шығарады. Мінекей. Алла жоқтан бар жаратушы, яғни жан жаратушы, жоқтан, ал бізден, біз тек бардан, барды ғана жаратушымыз. Біз кіші жаратушымыз, бірақ біз бардан. Алланың берген жанын, біз соны көбейтеміз, өсіреміз. Мінекей. Алла бізге оны өсіріп бермейді, біз өсіреміз оны. Сонымен Алла Тағала біз несінен тағы олы жаратменен төрт нәрсені жаралды дейді ғой бастағы. Сонда желді жаратты, осыны суды жаратты, отты жаратты. Осылар бір-бірімен арасында өздері қосылысы артынан қозғалыс пайда болады, жарылыс пайда болады. Мінекей. Әлем жарылыстан баста болады деген сөз ғой. Сол сияқты енді сол енді адамның ішінде күнделікті қаншама клеткалар өліп, қаншамасы тіріліп жатады, жарылыс болып жатады біздің ішімізде. Ол қой жел шығады, неше түрлі қозғалыс қой енді, қозғалыстың негізі сол жарылыстан, яғни от пен судың қосылуынан жарылыс болады, желменен тағы осындай жарылыс кәні құйын сияқты осындай адамның өзінде, сол сияқты адамның жаны арқылы бүкіл хайуанат, жәндік әлем адам жан арқылы ғана. Енді баста біз Алланың нұрынан, Алланың жолсы жардан біз жанды алып, сол арқылы қозғалыс, біз қуатталып атымыз ғой. Сол сияқты жын қуатында біз енді тікелей алдан алмаймыз. Біз енді жараттан қарсылықтан аламыз жын қуатын. Мінекей жын қуат. Сондықтан пайғамбарымыз деген адам баласы деген жаралғанда күнәден жаратылады деген. Сонда сахабалар сұрапты. Ал жер бетіндегі адамзаттардың бәрі күнәсіз болып кетсе қалай болады деп. Онда бәрін жояды да қайтадан күнәден жаратады деген. Міне, көрдің ба? Күнә деген, күнә деген қара. Қарасы өмір жоқ. Міне, көрдің ба? Қарасы өмір жоқ. Ол жын дегеніміз өзі сол енді ең қайбат күш, алапат күш. Біз сол жында өзі сезімдік соны біз аламыз. Мысалы, біздің ойлау, есту, көру, сөйлеу, осы сезім, жыныстық қатынасы, ол да күнә ғой жасайтын. Осылардың бәрі жыннан. 8 түрлі бізде жындық сезімдік қабілетіміз бар. Міне көрдіңіз бе? 8 түрлі. Енді осы 8 түрлі жындық қабілетімізді біз сол ақылменен басқарып кісілікке айналуымыз керек. Кісі деген ұғым бар. Жарыққа айналдыруымыз керек. Енді сондықтан енді ол егерде біз кісіні біз жарыққа айналатын болсақ, сол кісімізден, кісіліктен 9 түрлі бұзықтық шығады екен. Ол Құранда да ескерткен. Қалада 9 түрлі бұзықтар бар еді деген кісі деген. Ол 9 түрлі бұзықтық, сол 9-дан міне басқа, енді қазақта оны не дейді? Басқа бәледі, 10 бәленің басқа 9-ы тілден келеді дейді. Міне. Осы тілмен байланысты. Біз дұрыс сөйлемесек, біз жынымыз кәдімгі бұзықтыққа айналады дегенге. Жын қуатымыз, кісілігіміз бұзыққа. Бәр айналып келгенде, енді неге байланып келіп? Тілге, сөзге байланып келіп тұр мінекей. Енді қазіргі мынау осылар айтып жүрген масхабшы болсын, дінші болсын, біздің ел билеуші болсын, ешқайсы өзі таза қазақ тілінде сөйлей ала ма? Мына жетелік саналық түрде сөйлей ма? Сөйлей алмайды ғой. Олардың тілдері енді көрдің бе? Тілдері өзі соны сақтамағаннан кейін, Құранның үнін сақтамағаннан кейін, ол біз не өндіреміз енді? Сол жындарды өндіреміз. Бұзықтықтарды өндіреміз. Сол бұзықтықтар өзімізге қылық қылып соны мына себепші дейді. Бастағы негізгі себеп бізге осы жындар ғой енді. Ол мына біз қуатты аламыз. Табиғаттан енді жын қуатымыз қайдан аламыз? Жын қуатсыз біз тамақтан аламыз. Бәрі жын қуаты. Мінекей. Біз енді жын қуатын қаяқтан аламыз? Біз жын қуатын мынау әртүрлі жан жануар бүкіл біз жын қуатын аламыз. Бірақ сол жын қуатын енесінен алатын, егер де біз сол жын қуатын ала берсек, біз азғындап кетеміз. Жындыға айналамыз да, бізде ақыл есіміздің барлық кәдімгі хайуан сияқты өмір сүретін болады. Сондықтан Алла Тағала не? Ғылым жаратқан. Абай атамыздың ғылымсыз адам хайуан деген сөз. Ғылым деген не? Ғылым деген өзі ол ділден пайда болады мінекей. Біздің тілімізбен адам атадан келе жатқан адамды құндылықтардың бәрі қанда 11 жылдыз болады, әйелдердің қанында сонда сақталады. Ол немен сақталады? Қазақтың өзінің үні арқылы сақталады. Ана үн тұрған әйелдің қанында болады. Аналардың қанынан. Ана сүтімен бізге беріліп отырады сол үн. Осы діл арқылы біз мына ғылымды енді
ғылымды біз өндіреміз. Ғылымды не істейміз? Біз өзімізге Алла Тағаланың берген ғылымын жан сияқты оны көбейтеміз. Біз көбейтіміз керек. Ол үшін не істейміз? Бізге осы біліміз, адамдық, ізгілік жасау болсын. Осылардың бәрін енді дұрыс көбейту үшін қалай көрсін, көбейту жолын біз білу үшін бұған бізге ата-бабамыздың тәжірибесі керек. Біз өмірге келдік, біз барып, анадан, мынадан барып, мына Қытайдан алып, басқадан, ағылшыннан алып, осылар ғылым дейтін болсақ, біз адамдығымызды жоғалтып аламыз да, қазақтығымызды. Сондықтан біздің ата дәстүріміз керек те біздің. Олардың сонысы, сол ата дәстүрдің негізінде біз енді не істейміз? Осы заманға бейімдеуіміз керек. Міне, дін деген осыдан туды ғой. Бірақ біз осы заманға бейімдеу үшін біз тағы да алып анау масқап салтақ, баяғы Нақшбан дейін алсақ, баяғы кезде біз өткен осы Яссауи бабамыздың сол соғалтымен алып, бәріміз қилуат жасап, жердің астына кіріп кетіп, адамдық көбейтін ол болмайды. Ол біздің заманымызға келмейді да. Тіптен кешегі Абай Шәкәрім атамыздың тау кезіп кеткені, сол адамдықты жанды өшірсің ғой. Сөйтіп тау кезіп жүріп, сол мына неге әлемге жалғануға, өзіне оңашалануға, ол енді Будданың әрекеті ғой. Осындай жағдай Шәкәрім ат басын. Бірақ біз бұл заманда ол бізге келмейді. Көрдің бе? Осыдан барып енді бұл жердегі не керек? Бізге Құдайдың жәрдемі керек. Біз Құдайсыз ештеңе істей алмаймыз, да? Ғылымды да көбейте алмаймыз, жанымызды да өсіре алмаймыз. Біз тек барын ғана жұмсап тауысып өмірден өтеміз. Осылай енді ана қиямет деген өзін дұрыс түсінбейді. Қиямет деген адамзаттың есеп беретін бір мезгілдерін айтады. Қиямет дейді да? Сенің басыңа бір қиын сынақ бірдеме түсетін болса, ауырлық жағдай болатын ба, онда саған тағдырыңдағы қиямет ол. Қияметтің түр-түрі көп. Енді қазір осындай біз әлемдік тұрдағы мына рухани дағдарысқа келдік, қияметке жолықтық. Яғни есеп беріп жатырмыз. Енді есеп беру деген не? Енді бұрынғы біз аталарымыз қандай күнә жасасын, қандай несін көбісінде қиямет болған жоқ. Қиямет есеп берген жоқ та. Олар соны ұстанды, өтті, қателіктер жіберді, сол қателіктер жіберген нәсілдер бізді қайттан өмірге келдік. Біз бұрын сол уақыттарда кезінде біз осы есепсіз өмір сүргеніміз, сол есеп беретін заманға келдік, осы заманға түсікті, енді Құдай есебін ала бастаған кезде, біздің әр нәрсемізге жауап беріп жатқан кезде, біз алдықта енді есімізден танып қайттан мына қара қуаттардың бәрін анау біз жынды болып алдық та, енді қазір жынды болғаннан кейін оның жындарының төбі көп қой. 72 түрлі жын қуаты болса, 72 түрлі жын қуаты болса, қылық болса, Абай атам жазған, бізде қазақ халқында да осындай қазір 72 түрлі сондай қылықтарымыз бар. Сол әрбір қылық өзінше партия, өзінше ұйым, өзінше жаңағы семья құрбағанда, мінекей. Қазір бір семья екінші семьяны түсінбейді. Өйткені оның өзінің ұстанымы бар. Оның өзін сүйетін, жейтін тамағы бар. Өзінің өмір сүру ерекшелігі бар да. Сондықтан өзінің ерекшелігі өмір сүру болғаннан кейін оны келесі біреу қабылдамайды. Осылай келеді. Ол не? Ол нәсілдермен байланысты. Мысалы, сенің өзің отбасың, өзің бір кәдімгі мемлекетсің өзіңше тұрған. Енді осылардың бәрін не істеу керек? Осылардың бәрін біз бір жүйеге бағынуымыз керек. Ол Құдайлық жүйе. Біз өзіне Құдай тыңдамайтын болсақ, егер Құдайды әрқашан жеке-жеке Құдайды хабар алмайтын болсақ, онда біз осылай кете береміз де, тоз-тоз біз қазақ болудан қаламыз. Сондықтан не істеу керек? Сондықтан біздің бұрынғы осы сөйлеу өзіміздің тәртібіміз болу керек. Үлкеннің кішіге қалай сөйлеуі, кішінің үлкенді қалай сыйлауы, құда жекжа, туыстық, байланыс, бұны ғылым арқылы түзейміз біз. Ғылым арқылы түзеу үшін неге? Құдайдан хабар алу керек. Ата жолы осындай жағдайда келіп ата жолы қаншама халықты түзеді. Егер де ата жолы болып халықты шамалыда болса, осы нұр келді, халықты есін жинады, өзінің ата дәстүрін іздейді, ондай болған кезде біздің қырғыздан да жаман, баяғыда ана Украинадан да жаман қарысып, бұл кезде мүлде жамандыққа түсіреді де. Біз қазақ халқы мүлде жамандыққа түсіп кетеді. Соның өзінде де қазір біз сол жамандықты өзіміз қолдан жасап жатырмыз. Яғни Құдайдың берген заманға сай жобасына бір қарама қарсы жаған. Бізде өйткені анау ібіліс не істейді? Бәрін қорқынышпен басқарады адамды. Ібіліс бізді қорқынышпен басқарады. Немен қорқытады? Бізді кедей болудан қорқытады. Мінекей. Бізден ауырып қалудан қорқытады бізді. Бізді мына сүйгенін тастап кетуден қорқытады. Бізді біреу өсектейді деп қорқытады. Бізді мына осы әдем болмайсың сен жұрт соны.
түрің жаман сондай бір қорқытады. Сол сезімдер ғой енді. Сөйтіп осындай қорқыныштың көрін, сол қорқыныш қорқыт, енді қазір біз неден қорқамыз? Біз қорқпайтын нәрсеміз қалмады да? Сақал қойса болды, ол террорист. Енді қара адамдық, адамның ең құнды жері адамның басы ғой, Алла Тағаланың. Бізге сол біз басымыздың өзін соны жабуға біз бас киім киюден қорқамыз. Қараш, соған әдейі заң шығарып қойдық. Бас киім тиім болу салу керек барлық жерде. Яғни мұнда иблистің ойнап отыр. Сол біздің ел басымыздан бастап сол иблистің атқарушы болып отырмыз ғой. Соны өзін білмейміз ғой. Біз сонда оны сонда бұл адамдық дегендің жоғалып кеткен сол ғой. Ана орамал тартса әйел ол бір қорқынышты. Сонан бір қазақ елін бір жағы бір жаулық келетіндей болады да бір. Қазақ елін террорист қаптап кететіндей болады да міне. Жаулық тартқан өлсе қорқады мінекей. Соған тыйым салады мына. Сол жаулық ана басын қорғаса, сасық исін шығармаса, оның ұрпағына өтіп, етегін жапса, оның ақыл дұрыс болады, оның ойы дұрыс болады дегеннің бәрін біз ұғым жоқ. Өткен ғылым жоқ та. Қазір кез келген сұрайды, біз ел басынан бастап бүкіл ғалымдарын сұрап шықты. Сен бас киімнің пайдасы мен зияны не деген? На депутаттарын сұрау керек қой. Бас киімнің пайдасы не, зияны не? Міне, осымен ақ пен қара ғой, пайда мен зия, зиянды ажырату үшін. Соны білмейді. Қазір кез келген сұрайды, ол бас киім болмайды дейді. Не зиян айту керек та? Мен мысалы бас киім кигеннен әйел орамал тартқаннан не зиян болады? Қазақтың діліне, бұны қазақтың діліне, қанына, тегіне, жалпы мінезіне қандай әсер береді? Не зиян болады деген? Міне, бұнда жоқ қой. Ғылым емес қой енді ол. Мешіттегі молдалар айтпайды. Айтпайды. Енді айтпайды. Айтпайдың себебі былай. Мына 72 сендерде болашақта 72 топқа бөлінесіңдерім, сол қылыққа бөлінгенде, сол белгілі біз сол қылықтың бәрі жаман емес. Олар белгілі бір адамдық құндылықты ұстайды мінекей. 72 түрлі адамдық құндылықты ұстайды да, болды. Осыдан басқа құндылық жоқ дейді да, қалғанның бәрі қорқыныш болады. Яғни ақылдың негізделуі. Мысалы, молдалар алтта енді не істеді? Анау масқапты алтта осы ғана дін, ханафи ғана дінді, енді оның ар жағында арыстан бабамыз, Мұхаммед пайғамбарымызға қызмет еткен сахаба, Үкәша сахаба екеуі, 30 сахаба бар ғой қазақ елінен. Осылар тікелей мына сахабалық жолды алып келді дегенді, қорқыныш олар жоқ дейді, масқап онан артық дейді. Қараш, бізде түп негіз тұр ғой, енді 450 жыл өмір сүріп, тірілей Яссауи бабамыз үйретіп кетті ғой арыстан бабамыз. Зікір деген сол Алланы қалай еске алу дегенді үйретіп кетті ғой. Ол зікір дегенді олар ғой Құранның аяты дейді. Болды. Зікір деген Абайдың сөзінің бәрі зікір ғой тұрған. Алланы еске алу ғой сол. Зікір деген біздің тіліміздің ақындарының, жыршыларының Құранның тұрған оның бәрі зікір ғой енді біздің сөзім. Айналайының өзі зікір ғой. Алланы еске алу. Міне осындай азғындап та біз ақылымыз негізделіп қалды да, қазір енді анау жастардың несімен ұғыммен өмір сүретін болдық. Мінекей біз жынды ел мемлекет қалдық. Мастар мемлекетін айналдық. Қазір көшенің бәрі мас. Сау адамды көре алмайсың. Енді қалай көшеге шықсаң мен де мас боламын. Өйткені анау тұрған құйрығын ашып шашын жайып тұрғандармен мен бірге соларменен бірге кәдімгі соны қабылдаймын да. Ол хайуан болайыншы айтқан кезде. Сол хайуан екен біліп тұрып, сөйтіп тұрып, солардың қолынан дүкенге барасың, тырнақтарды сояудар, ана отырған сен олап тұр, сен сонымен кәдімгі адамса сөйлесесің да, соны өзің қабылдайсың жақында. Тіптен онымен, тіптен ана иісінен сен уланасың да оның тұр қасында тұрған сасық иісінен. Бірақ соның алдын тамағын жейсің. Соны маспыз ғой біз енді, бәріміз маспыз. Арақ ішкен мас адамда сезім жоғалып кетеді онда. Жамандық деген қай ол шошқа сияқты. Қазір осындай қазақ халқы осындай мына боққа ойнаған шошқаға айналдық бәріміз. Ешкім жиіркеніш жоқ та. Ешқандай жиіркеніш жоқ. Сосын келіп енді бұл жерде енді адамдық құндылықты енді кеп таласамыз. Менің білгенім артық деп. Бұл адамдық құндылық сен әуел сол өзің адам болуың керек та. Сонан кейін айтамын адамдық құндылықты. Сен өзің әлі анау горшокта отырған бала сен үлкенге ақыл айтқан сияқты да міне. Солай болып тұр ғой. Солай болып тұр қазір осындай жағдайға біз түстік.